21-ci asır texnologiya men jahandanuudun zamanı. Qay kezinde bolmasın, adam adam bolup jaratılgandan beri bul bilimdilik en aktualdı taqırıp bolup tabılgan. Adamın adamzattın kazırgı jetip oturgan dengeyi, əlemdik jaŋalıqtar, adamın ömirin jeŋildetetin texnologiyalar, köliktər barlığı osı adamın biliminin jemisi bolup tabılat. Bilimdiliktin kereğar programı o nadandık bolup tabılat, bilimsizlik. Bilimdilikte ғалымдарымыз бұл жарыққа теңеген, ал надандық бұл қараңғылық. Адасушы ағым бар, джихад деген сөздің мағынасын тек қана соғыс деген мағынаға байлап қойып, адамдарды осы қате пікірге, қате идеологияға тартып жатыр. Ал негізінде джихад деген сөздің өте көп деген мағынасы бар. Құрандағы келген мағыналары көбіне ол жаңа адамның өзінің нәпсісімен күресуі, немесе сол жолда аянбай күш жұмсауы осы джихад деп аталады. Немесе басқа хадистерде джихад деген ата-анаға қызмет ету, бұл джихад сөзімен келген. Яғни адамның жалпы жақсылықта ұмтылуы, жақсы нәрсе жасауы оның сол джихад деп аталады араб тілінде. Ал оны адасушы топтар джихад деген сөздің тек қана соғыс мағынасын алып, жастардың миын улап жатыр. Деструктивті діни ағымдардың таралу себебі, жастарымыздың сол ағымдардың жетегіне кетуі, бұл ең басты себеп білімсіздік болып табылады. Енді біздің қазақ халқында білікті бірді жығат, білімді мыңды жығат деген жақсы сөздер айтылған. Құранның ең бірінші пайғамбарымызға түсірілген аяты бұл оқу деп түсірілген. Яғни оқу деген өте маңызды дүние исламда. Өйткені біздің оқу арқылы адамның дәрежесі көтеріледі. Басқа бір Құранның аятында сендердің іштеріңде иман келтіргендер мен білім берілгендердің дәрежесін көтердік деп айтылады. Және басқа бір аятта білімділер мен білімділер білімі барлар мен білімсіздер тең бе дейді. Яғни әрине тең емес. Білімді адам әрдайым білімсіз адамнан бір саты жоғары тұрады.